2017 жылы Қазақстан алғаш рет Алматы Management University атынан At Universal әлемдік рейтингі бойынша Орталық және Оңтүстік Азия бизнес университеттерінің үздік үштігіне енді. At Universal әлемдік рейтингтік агенттік әлемнің 154 елінде танымалдығы мен ықпал ету деңгейі бойынша. Оларға бірден 5-ке дейінгі пальма бұтақтарын тағайындай отырып, және бизнес мектептердің жергілікті әсерімен бұл бір пальма күшті жаһандық әсері бар, 5 пальма жоғары оқу орындарына дейінгі үздік бизнес мектептерді бағалайды. Рейтинг сонымен қатар 9 географиялық аймағының ішінен үздік 3 бизнес мектепті анықтайды. Әлемнің 13 мыңнан астам бизнес жоғары оқу орындарының арасынан рейтинг сандық және сапа критерийлеріне сүйене отырып, 1000 барынша бизнес мектептерді іріктейді. Білім беру бойынша мемлекеттік шығындар, жалпы ішкі өнімнің деңгейі, елдегі халық саны, жоғары оқу орындарындағы білім алушылар саны, елдің халыққа білім беру ерекшелігі мен білім беру жүйесі дәстүрлерінің тарихы. Сонымен бірге, аккредитацияның болуы, беделді рейтингтегі орны, халықаралық академиялық қауымдастықтарға қатысуы, жергілікті және халықаралық деңгейдегі бизнес мектептер мен декандар серіктестігінің желісі, сенімді жарияланымдарда жоғары оқу орны туралы еске салулар саны ескеріледі. Осы критерийлер бойынша іріктеліп алынған 1000-нан бір үздік бизнес мектептердің мықтысы осы бизнес университеттердің 1000 декандарының дауыс беру барысында айқындалады. 2017 жылғы дауысқа салу нәтижесі көрсеткенде, әлемдік бизнес мектептер декандары Алмаюдың арқасында Қазақстанды танып отыр. Ал Алмаю жаһандық рейтингпен ондағы өзінің орны арқылы өз серіктестерінің сапасын жақсартып отыр. Биылғы жылы At Universal рейтингіне Қазақстаннан Алмаюдан басқа KMABI және Graduate School of Business Назарбаев университеті енді. Дауысқа салу қорытындысы көрсеткендей, Алмаю Орталық және Оңтүстік Азия географиялық аймағына кіретін 68 жоғары оқу орындарының арасында 3-ші орынды иеленді. Осындай 3-ші орындар өз географиялық аймағында Массачусетс технологиялық институтының бизнес мектебі, Санкт-Петербург университетінің менеджмент жоғары мектебі және Лондон бизнес мектебі алған. Бизнес білім берудің әлемдік картасында Қазақстан алғаш рет осынша жоғары көтерілді. Альма-матердің кез келген жетістігі, әсіресе әлемдік рейтингтегі жеңіс, менің дипломымды аса маңызды етеді. Бұл жетістік еңбек нарығындағы менің де ұстанымымды арттыра түседі, табыстың өсе түсуіне ықпал етеді. Аккредитация сенімділік береді. Алмаю шынымен де күшті. Рейтингте жеңіске жету шетелдік студенттердің университет таңдаудағы маңызды критерийі. Шетелдік оқытушылардың біздің университетке деген қызығушылығы артуда, келіп, дәріс оқып жатыр, ал біз дами түсудеміз. Рейтинг артықшылықтарымызды айқындап, мүмкіндіктерімізді байқауға септігін тигізді. Шетелде жүргенде көзім жетті. Біздің университет туралы естіп қана қоймай, жақсы біледі екен. Құттықтаймын, Алмаю. At Universal рейтингі Алмаюдың халықаралық деңгейде мойындалуының жаңа кезеңі. Алмаю ұжымын, оның көшбасшысын шын жүректен құттықтағым келеді. Сіз шынымен де өте үлкен жұмыс атқардыңыз. Мен соның куәсімін. Құттықтаймын. Мұндай жетістікке жету бұл тек Қазақстанның білім беру саласында ғана емес, сонымен қатар ел бәсекелестігінде де үлкен абырой. Елдің танымалдығын білім беру бренді арқылы таныту дегенді білдіреді. Бизнес білім беру саласындағы білім бренді ол тап осы Алмаю деген сөз. 2017 жылы Алмаю At Universal әлемдік рейтингі бойынша Орталық және Оңтүстік Азия бизнес мектептерінің үздік үштігіне кірді. 2020 жылға қарсы біз 5-ші пальма бұтағын алуды да алдымызға мақсат етіп қойып отырмыз. Әлемдік асуларға нық қадамдармен алға! Алға! Алмаю! Алға! Қазақстан!